Сәлем, балалар! Бүгін біз кезекті 20 елдің туын үйренетін боламыз. Бұл Өзбекстанның туы. Көк, ақ, жасыл жолақтары және ай мен жұлдыз. Бұл Португалияның туы. Жасыл, қызыл және ұлттық герб. Бұл Норвегияның туы. Қызыл фон, ақ және көк крест. Бұл Финляндияның туы. Ақ фон және көк крест. Бұл Данияның туы. Қызыл фон, ақ крест. Бұл Польша туы. Ақ және қызыл түстер. Бұл Румынияның туы. Көк, сары және қызыл жолақтар. Бұл Венгрияның туы. Қызыл, ақ және жасыл жолақтар. Бұл Чехияның туы. Ақ, қызыл және көк түстер. Бұл Грецияның туы. Көк және ақ жолақтар. Бұл Австралияның туы. Көк фон, оң жақта Union Jack, жұлдыздармен. Бұл Жаңа Зеландияның туы. Көк фон және 4 қызыл жұлдыз, ақ шекарада. Бұл Канада туы. Қызыл фон, ортасында ақ түс, қалың алма жапырағы. Бұл Мексика туы. Жасыл, ақ және қызыл жолақтар, ортасында ұлттық герб. Бұл Аргентина туы. Көк, ақ жолақтар, ортасында алтын күн. Бұл Бразилия туы. Жасыл фон, сары ромб және көк сфера. Бұл Чили туы. Қызыл, ақ және көк, сол жақта ақ жұлдыз. Бұл Колумбия туы. Сары, көк және қызыл жолақтар. Бұл Перу туы. Қызыл және ақ түстер, ортасында ұлттық эмблема. Бұл Венесуэла туы. Сары, көк, қызыл жолақтар, ортасында жұлдыздар. Келесі кездескенше, балалар. Келесі 20 елді күтеміз.